Алматыда оқып жүрген кезім, 3-ші курстың соңы деймін. Ауылға кетіп бара жатып, пойызда тараздық бір қызбен таныстым. Ол қылтың-сылтыңы жоқ, жақсы қыз еді. Есімі Бағила. Сол таныстығымыздың соңы махаббатқа ұласты. Онымен жүрген күндер қандай жақсы еді. Менің махаббатқа толы аз ғана қуанышты күнім Бағила екеуміз медеуге барған күні басталды. Алматының көктемі қандай әсем, деді. Ол мені құшақтап, иығыма басын қойды. Наурыздың майда қоңыр кештерінде сенімен жүрген бақыт, деп оны құшағыма қыса түстім. Бұрын көктемнің сұлулығын қалай байқамағанмын. Енді ғана көкірек көзім ашылғандай сезімді отырмын. Мына сайраған құстардың үні маған соншалықты түсінікті әрі таныс секілді. Осынау жарық неде өмір сүру қандай тамаша. Бір ай өтпей-ақ осы сөздермен тамаша күндер келмеске кетті. Сол шырын шақты қыздың өзі бақытсыздыққа айырбастап алды ғой. Иә, ол маңдайын тасқа өзі келіп ұрды. Сен білесің бе, алаулаған отты шырайын алып ұшып жүретін көбелектің әрекетін. Жанып жатқан отты айнала беріп, ақыры соның жалынына өртеніп тынады емес пе? Мен сүйген қыз да сол көбелек тәрізді болды. Мен Бағиламен жүргеніме көп бола қойған жоқ. Ол үйге келген күні досым Бақтиярмен таныстырдым. Онымен қалай танысты, солай өзгерді. Бақтияр сүйкімді Бағиланы қолына түсіргісі келіп, әкесінің жіберген бар ақшасын шашты. Қызғаныштан ба, әлде көрсе қызарлық па, ол жағын білмеймін. Бақтияр менің айтқаныма көнбей, Бағиланы ақыры өзіне қаратып алды. Біреудің бақытын екінші адам қызғаныштан тартып алып, қиянат жасаған пасықтық немене. Маған қиянат жасаған бөтен емес. Өзімнің бала кезден бірге оқыған сыныптасым екеніне ішім өртенді. Не істерімді білмей дал болдым. Кейін Бағила оқуында бітіре алмай, не өзі сүйген адамына тұрмысқа шыға алмай, сонау алыстағы ауылға әлдекімнің жары болып кете барды. Таңданатын не бар? Мұндай оқиға аз өмірде. Біреуді шын сүйіп, пір тұтып табынасың. Сәт сайын қиялыңда болады ол жан. Бұлайша айтқанда, жан тәніңмен сүйесің. Кенет әлгі әулеткен періштедей адамың жай пенде болады да шығады. Жаныңа бататыны осы. Бағила махаббатым мен адалдығымды аяққа таптап кеткен күннен бастап менің ұйқым бұзылды. Үйге симаймын. Ауға түскен балықтай төсегімде аунай беремін. Ақжастық байғұстың не жазығы қалды дейсің. Бірде оны бас жағымнан көтеріп алып, кеудеме қоямын. Енді бірде ет бетімнен жатамын да төсіме басып аламын. Тіпті болмаған соң түрегеп кетемін. Сөйтемін де Алматының кең көшелерімен жынырғаным бақсыдай жүре беремін. Еш нәрсе қызықтырмайды. Тіпті барлық адамды жек көріп кеткендеймін. Алматы көктемінің түні салқын ғой. Көктемнің түнгі салқынына жұлдыздар да жаурап, дірілдейтін тәрізді. Құдды мен секілді. Дірілімді басу үшін қалтамнан темек алып, әрең ұштандырамын. Бағиладан айырылғанымнан бері шылым шегуді бастадым. Өшімді осы шылымдардан алатын сияқтымын. Толық шекпей мыжғылаймын да лақтырып жіберемін. Сөйтіп, бір-бірімен бітісіп жатқан көшелерді кеземін. Шынымды айтсам, есі ауысқан адамдай бұрын жасамаған қылықтарға бой алдыра бастадым. Көкірегіңде толып тұрған қалың ойдың бір бунағын осылайша сыртқа шығарсаң да тастай бекінесің. Тек ішкі күйзелісімнен
өзіммен өзім арпалысып, әбден әлсіреп, төсегіме келіп құлаймын. Қашанғы есінен ауысқан адамдай боласың? 2 апта өткен соң өзіме келдім. Бұл ауыртпалықтан өзге ұлттық бір қыз құтқарып еді. Бірде бір топ жастар болып театрға бардық. Достарым артқы орындықтарға жайғасты да, маған орын жетпей, алдыңғы қатарға баруға тура келді. Сөйтіп, бір бойжеткеннің қасына барып отырдым. Премьераның басталуына әлі 5 минут уақыт бар еді. Мен алақ-жұлақ жан-жағыма қараймын. Театрға бірінші рет келуім ғой. Кейде достарыма қол көтеріп қоямын. Осы кезде қасымдағы қыз, театрға бірінші рет келуіңіз бе? Деп сұрады орысшалап. Орысшасы таза емес. Иә, дедім таңданып. Ал өзіңіз ше? Сірә орыс емес сияқтысыз. Франциядан келдім, деді. Осылай басталған әңгіме ақыры екеумізді таныстырып тынды. Сосын концерттен кейін оны шығарып салдым. Қыздың аты Жозефин екен. Ол Алматыдағы бір француз компаниясында жұмыс істейді екен. Алматыға келгеніне енді 1 жыл болғанға ұқсайды. Біз театрдан шығып, көшеде жаяу жүрдік. Үйі театрдан онша қашық емес екен. Екеуміз үй алдындағы сәкіге отырып, түн ортасына дейін әңгімелестік. Негізі Алматы шулы қала, дедім, қыздың жүзіне бірінші рет анықтап қарап. Үй қабырғасындағы шамның жарығы мен ернінің үстіндегі кішкене меңі анық көрінді. Онысы өзіне жарасып ақ тұр. Жасы 20-дан енді асса да, дүние танымы кең екен, ашық сөйлеседі. Біз әр нәрсенің басын шалып, түн ортасы ауа қайттық. Осы танысудан кейін екеуміз күн сайын жолыға бастадық. Арада біраз уақыт өтті. Ал мен Бағиланы Алматыдан сол күйе көре алмадым. Әйтсе де, мен 3-ші курстың соңында Бағиланы автобуста кездейсоқ көріп қалдым. Алғашында оны танымадым. Ол өзгеріп кетіпті. Көзінің айналасына жіңішке әжімдер пайда болыпты. Маған Бағила өмірден әбден шаршаған, әбіршіген кейіпте көрінді. Ол менімен шыламандасты. Біз межелі жерге жеткенше аздап тілдесіп үлгердік. Кенже, кешір мені. Бағила, кешірім сұрағаның қалай? Маған соншалықты қандай қиянат жасап едің? Мен сені ұшы қиыры жоқ мұхиттағы елсіз аралға жалғыз тастап кеткен жоқпын ба? Жоқ, Робинзон қайық жасап, адамдар мекен етіп жатқан үлкен құрлыққа аман есен жетіп алып, бақытты өмір сүріп жатыр. Солай де, бұл үшін мен қуаныштымын, деп Бағила үнсіз қалды. Артынша жанары мұңға толып, мен шын бақыттан қашып, бақытсыздықты тілеген жан болыппын. Бақтияр менің сәби ғұмырымды, пәк көңілімді ұрлап алып, 180 градусқа бұрды да жіберді. Мұны кеш түсінгеніме өкінемін. Бір топырақта өсіп өнсеңдер де, екеуің екі басқа адам екенсіңдер. Ол біраз уақытқа дейін үнсіз қалды. Көңілі толқып, жанары жасқа тола бастады. Сенің ешқандай кінәң жоқ, Бағила. Бұл тағдырдың жазуы ғой. Мұндай тағдырға нәлет, деп сөзін жұтып жылап жіберді. Мен не айтарымды білмей әңгімені басқа арнаға бұрдым. Айтпақшы, қалаға қонақ болып келдің бе? Тіршілікте.
Маған Бағила апта сайын қалаға келетінін, сонымен бірге күйеуінің түрмеде жатқанын айтты. Шынымды айтсам, бұрын сүйген адамымды қалай жұбатарымды білмей, оған мүсіркей қарадым. Кезінде Бағила мен үшін аспандағы ай еді-ау. Ал бүгін ше, ол мен үшін тым бөтен шан тәрізді. Оған ешқашан ғашық болмағандаймын. Мен үнсіз ғана кезінде талай күн мазамды ұрлаған махаббатымның есінің мүшкіл халіне таңдана қарадым. Өмірдің де адам тағдыры сияқты мұң құбылатынына қарашы. Өткен күндерді есім алғанда Бағиламен кеңірек отырып әңгімелескім келді. Сөйттім де оны кешкі асқа шақырдым. Ол келісті. Жексенбі күні маған демалыс еді. Кездесуді осы күні белгіледім. Күні бойы қалада серуендедік. Арамызда өткен күндерден сыр қалмады. Бағила Бақтиярды ұнатпаса да, неге екені белгісіз соның ығына жығыла беріпті. Сені сүйіп тұрып, онымен қалай жүріп кеткенімді өзімде білмеймін. Адам бір адасса, адасқыш келеді екен ғой, деді. Осы кезде менің ойыма бір ақынның «Сүрініп кетпе, сүрініп кетсең болғаны, дей бергін онда басыңа қырсық орнады» деген өлең шумағы есіме түсті. Менің Бағилаға жаным ашыды. Мұның кінәсі бар деймісің? Бәленің бәрі Бақтиярда ғой. Ол ауыр күрсініп, көз жасына ерік бергенде, мен оны құшақтай алдым. Ернінен, бетінен сүйе бердім. Сол күні ауылына қайтпады. Ол мені ертіп алып, ескі таныстарының үйіне қонақ кертіп барды. Сол түні оған қанша ынтық болсам да, онымен бірге болғым келмеді. Ол менің көңілімді қанша қытықтаса да, мен үнсіз қала бердім. Ол кетерінде мені құшақтап жылады. Жылағаны да дұрыс шығар. Ішіндегі бар шерін тарқатып, бір жеңілдеп қалады. Бақ пен сордың арасы бір-ақ қадам екен. Кеше ғана бақыт құшағында жүрген дүниеде ең бақытты қыз, бүгін ең бақытсыз келіншек айналыпты. Әйел адам үшін мына өмірдің әумесер мінезі мен сыйлар сыбағасы күрделі-ақ. Көктемнің жаңбырына көңіліңді қанша жуынсаң да кірі кетпейді. Бір мұңның орнын екінші мұң кеп басқаны тым ауыр екен. Жозефина маған әрі қуаныш, әрі өкініш сыйлаған өмірімдегі жалғыз әйел. Дегенмен, екеуміз өткізген күндер ең шырын сәттер еді. Ол екеуміз бір-бірімізге үйреніскеніміз соншалық, бір пәтерде ерлі зайыптылардай жыл тұрдық. Ол маған француз тілін үйретсе, өзі менің арқамда қазақша меңгеріп алды. Бірақ оқу бітірер жылы екеуміз екі жаққа кеттік. Дәлірек айтқанда, Жозефина аяқ астынан еліне қайтты. Оның не себепті аяқ асты еліне қайтқанын, менімен қоштаспай кеткенін түсіне алмай дал болдым. Бұл жағдай маған ауыр тиді. Оқуды бітіріп, дипломды қолға алған соң Францияға оқуға бармақ болдым. Бар ойым Жозефинаны тауып, онымен табысу болды. 500 адамның ішінен бағым жанып, магистратураға түстім. Сөйтіп көп замай, Франция қайдасың деп тарттым да кеттім. Уақыт зымырап өте берді. Мемлекет жағдайымызды жасап тастады. Бәріміз жатақханада жатамыз. Менімен бірге алматылық Лаура деген қызда француз тілін жақсы меңгерген еді. Ал қалған жерлестеріміз французша сөйлеуге қиналатын. Жерлестеріміз қайда барса да, екеуміздің бірімізді ертіп кетеді. Сөйтіп, студенттік күніміз бір қалыпты өте берді. Бірінші курсты бітіріп,
елге демалуға келдім. Жаз бойы ата-анамның қасында болдым. Әкем маған үйлен деп қолға салып, көрші ауылдағы Самат деген досының қызын ал деп қоймады. Мен әкемнің сөзін жерге тастағым келмей, сол қызбен танысуды ұйғардым. Ертеңіне Саматтың үйіне бардық. Әкем мен Самат бір-бірін бұрыннан танитын болғандықтан, олар емін-еркін әңгімелесіп отырды. Мен қанша қызбен сөйлесіп жүрсем де, болашақ жарымның алдында кібіртіктей бердім. Әкем менің көздеп, іздеп жүрген қызды дөп басыпты. Дастарханды жайғастырып жүрген болашақ жарымның жүріс-тұрысын бір қалт жібермей бақылап отырмын. Одан көз алар емеспін. Содан не керек? Сол қызбен тілдесіп, әңгімеміз жарасты. Онымен бір жаз бойы жолығысып, сөйлесіп тұрдым. Сонда да көңілімнен француздың ақсары қызы ойымнан шығара алмадым. Оқу жылы басталып, Францияға кеттім. Бір жыл бойы таба алмай жүрген Жозефинамды кездейсоқ Табур көшесіндегі Жорж Помпиду атындағы ұлттық театрда жолықтырдым. Шынымды айтсам, оны көргенде көңілім қатты толқыды. Қуаныштан ба, әлде сағыныштан ба, денем бір ысып, бір суыды. Әйтеуір, аяғым жерге тимей қасына жетіп бардым. Алғашқыда ол мені көргенде тосырқап қалды. Сол күні ол мені үйін ертіп барды. Үйлері хан сарайындай үлкен әрі кең екен. Әкемнің үйі бұл үйдің қасында лашық болып қалатын шығар. Француздардың орта дәулеттілері осылай тұрса, байманаптары қалай жасайды деп ойладым. Мен ауылдағы жұпар иісі бұрқыраған раушандарға тамсанып, үй ішіне кірдім. Бізді шашы сары көзі көк әйел қарсы алды. Қыздың шешесі екен. Есімі Зайтун. Әкесі араб, ал шешесі француз болса керек. Ол өте мейірімді жан екен. Анасы алдымен бізді қонақ бөлмеге қарай емес, үлкен бір залға ертіп апарды. Залда қыздың әкесі мен 11 жасар інісі бар екен. Жозефина мені әкесі мен інісіне таныстырып, үйдегі күтуші әйелге сусын әкелуін өтінді. Лезде шарап пен рюмка бар легенін көтеріп келіп, оны стол үстіне қойды. Жозефинаның отбасы бақуат тұрады екен. Ол мені отбасы мүшелерімен Қазақстаннан келген досым деп таныстырды. Біз дастархан басына жайғасқалы жатқанымызда, бір кішкене қызды көтеріп, ұзын бойлы жігіт келді. Мен алғашқыда оны Жозефинаның ағасыма деп ойладым. Сөйтсем ол Жозефинаның күйеуі болып шықты. Мұны естігенде үстімнен біреу мұздай су құйып жібергендей болды. Сенің тұрмысқа шыққаныңды білмеппін дедім Жозефинадан, екеуміз оңаша қалғанда. Неге айтпадың? Бұл енді маңызды емес, деп ағынан жарылды. Сөйтсем Жозефина менен жүкті болған екен. Менің үйленбейтінімді білген соң, кезінде оған мұсылманшылықты қабылда дегенімде ол бас тартқан болатын. Содан арамызда түсінбеушілік туған еді. Ол содан кейін өзінің жүкті екенін жасырған күйі еліне қайтыпты. Еліне оралған соң әлгі ұзын жігітке тұрмысқа шығыпты. Содан көп ұзамай қыз босанған. Мен Жозефинаға ештеңе дей алмадым. Шынымды айтсам, не дерімді білмедім. Оған қоятын сұрақтарым көп еді. Бірақ көкейімдегі сауалдың бірін де қоя алмадым. Ішімде кетті. Содан бері Жозефинаны да, қызым Аринаны да көрмедім. Биыл қызым 7-ге толды. Өзі менен аумайды. Аринамды сағынып жүрмін. Жұмыстан еңбек демалысын алып, қызымды көріп қайтсам ба деп жүрмін. Кенженің әңгімесі маған қатты әсер етті. Ұмытуға қанша тырыссаң да, қаныңнан жаралған перзент емес пе? Күндердің күнінде оны сағынасың, іздейсің. Бұл бір ғана қазақ жігітінің жүрегінде көп адамнан жасырып жүрген сыры ғой. Қазақ қанынан жаралған қанша бала шетелде әкесіз өсіп жатыр екен. Өзге елде
4-5 жыл білім алып келіп жатқан біздің қара көз қыздарымыздың да қаншасы басқа ел азаматтарының баласын құрсағында көтеріп, өсіріп жатқанын кім білсін. Құрметті оқырман, әңгімемді аяғына дейін тыңдағаның үшін рахмет. Егер әңгімем ұнаса, пікір жазып, үлепіл қойыңызды сұраймын.